женщинами и вообще о насилии в общем. Спикер Айман Умарова, адвокат, Камшат Шиндекова, Лязат Ракишева, юристы, и еще ряд спикеров, которых Айман Муратовна озвучит. Давайте начинать. Айман Муратовна. Добрый день всем. Салимат Садарма. Сегодня будут еще спикеры. Мать потерпевшего мальчика и Лязат Ракишева, которая сама в детстве стала жертвой насилия. 4-5 лет ей было. И она знает, что это такое. У нее другая профессия, она работает, но она окончила юридически, стажировалась за это время и видела все эти дела. Все дела, которые 10 я описала, это все дела, которые я веду. Некоторые из них веду параллельно с кем-то. Например, девочка с ограниченными возможностями мы с Камшат ведем. Дело в Астане, где чиновники насиловали, мы ведем с Ажан Дарибаевой. Но это не все дела. Дело в том, что в соцсетях и везде муссируется тема насилия, об ужесточении наказания. Я, может быть, не в обиду скажу, да, коллегам некоторым. Мне очень обидно, когда юристы, адвокаты, которые никогда не вели дела, просто сидят в соцсетях и бла-бла-бла-бла-бла пишут. Они не понимают, что они говорят вообще. Либо они теоретики, либо они делают какие-то странные презентации, собираются депутаты, и мы тут за ужесточение, ура-ура, гоп-гоп. Нет, так не должно быть. И вдруг я слышу, что 2 сентября господин Токаев будет говорить об ужесточении наказания за насилие. Это хорошо. Хорошо, что человек обратил внимание. За все время моей деятельности я не видела, чтобы президент обратил внимание, вот так открыто говорить будет о насилии. Но что он будет говорить, это второй вопрос. Дело в том, что вы помните дело Юко о насилии 7-летнего мальчика, когда президент Назарбаев обратил внимание на это. Но я скажу так, что это было более странным, когда обращают внимание на насилие в отношении одного мальчика 7-летнего, когда вокруг их таких много-много-много. И я не поняла тогда, к чему это было. Или они хотели сказать, что только 7-летний мальчик у нас подвергся насилию. Таких много. И поэтому я не знаю, что будет господин Токаев говорить, но то, что он будет говорить об ужесточении наказания за преступление против личности, это уже хорошо. Но есть одно. Какие будут изменения? Что ожидается? Я считаю, общество не должно молча воспринимать вот такие изменения. Мы молча много чего восприняли, когда, вы знаете, последнее дело, судья в отставке вершит правосудие. Где это было? Оказывается, у них изменения есть, не у нас, потому что это неправильно. Если указ есть в отставку, то и назад она должна также возвращаться. То есть много таких изменений. И сейчас может получиться так, что будут опять какие-то изменения, которые похлопают в ладоши, кто-то там покажет, какой он хороший инициатор этих законов, и эти законы повлияют на нас, на обычных людей, на моих клиентов. Я считаю, что при внесении каких-то изменений должен работать народ, должно работать общество. Не парочка людей, теоретиков, которые вообще этого не видели, а потом мы будем по ним жить. И мы как не теоретики, а практики, у которых масса дел, вот таких масса, потому что сегодня я буду говорить о 10 делах, но это не все дела. За это время случилось вот что. 9-летнюю девочку в Шымкенте изнасиловали, он получил приговор 18 лет, приговор не вступил в силу. Может, на днях, надеюсь, вступит, если он не подал апелляции, не знаю. Это вот недавно что было. 15-летнюю девочку изнасиловали в Каскелене, 8 эпизодов изнасилования, он получил 13 лет лишения. Это вот те дела, которые я провела уже. Мальчика, которого в интернате в поселке Жилга Сарагашского района насиловали в течение 1 года. Мать его сейчас придет. Знаете ли вы, я вот буду говорить вам и буду обращаться к Токаеву, я надеюсь, что он будет смотреть это. Господин Токаев, знаете ли, что такое по-казахски теслиген? Дырявый. Дырявый – это мальчик, которого насиловали целый год, и его дети обзывали дырявый. И все
Все дети до сих пор его называют дырявый. Если вашего ребенка будут год насиловать и будут его называть дырявый, можно это воды принести? А потом в ходе судебного процесса будут находить детей, которые тоже так же были насилованы. Прокурор направляет дело в суд, а суд его оправдывает. Вы знаете, да, что это такое? И суд присяжных – это не суд присяжных, потому что мой помощник сидел в этом зале, где сидели судьи присяжные, и обсуждали так называемый вердикт. Его никто не обсуждал. Я сама собственными глазами видела, как работал судья. Судья пошел, вышел, он даже не заходил за этим вердиктом, как обсуждались вопросы. Я сама собственными глазами видела. Почему это так случилось? Да потому что если этого мальчика судят, насильника, их было двое, один ни одного не привлекли к уголовной ответственности ввиду того, что этот мальчик не достиг возраста, за который полагается уголовная ответственность. Я целый год работала, я бесплатно работала, потому что там нищета. Насилуют в основном нищету, все знают, что можно у нас все купить. Я целый год туда ездила, и зимой, да, и никто не видит. Я видела слезы этого ребенка. Ребенок, да, у него уже нарушение есть. То, что он в туалет, он не может держать себя, он, понимаете, да, он может в любое время захотеть туалет, то есть это трудно сказать. Воспитатели, которые там спали, воспитатели, которые кричали, чтобы этот ребенок молчал. И суд выносит вот такое вот решение, потому что воспитателей нужно привлечь к уголовной ответственности, потому что директора интерната нужно привлечь к уголовной ответственности. А этого мы не хотим. А знаете почему? Потому что нужно посмотреть, в каком коровнике жили эти дети и куда ли делись деньги, которые выделяются на это. Зачем? Зачем в этом интернате держать детей, у которых есть вот 14 километров, да, можно было автобус дать? А потому что это деньги. Потому что это единственный способ крымсдер. Нахватанызда. Лязат от ранних. Лязат вот сюда. Мына кісі сол баланың анасымен, сіздің балаңыз. Она мать этого ребенка. Несмотря на то, что у нее нет образования, нет, ну не то, что я ее уважаю, знаете за что? Несмотря на то, что у нее нет денег, да, но она сохранила достоинство, да, чтобы защищать своего ребенка. Ребенок не слушается. У ребенка нарушения идут уже. Куда этот ребенок пойдет в школу? Он уже год не ходил в школу, потому что его обзывают дырявый. И вот такое дело закрыли только потому, что впоследствии нужно привлечь к уголовной ответственности управление образования Туркестанской области, Сарыагашский районный акимат, потому что деньги выделялись, и в этом коровнике, да, в сарае, вы бы видели, какие условия. В Швеции я специально сняла, сделала фотографию, там место, где моют животных. И вот теперь скажите, это наше будущее поколение, эти дети потом разойдутся по стране, и как это будет? Еще раз говорю, позор Туркестанскому суду. А судьи, областные судьи, Приньяз, Байдулдаев и Кадырбеков, или Кадырбаев, я уже забыла, честно говоря, как они вели себя на процессе, процесс был уже ясен. Натыкали рот, и это было видно. С таким пренебрежением, ах ты вот ты такая, мол, типа. А куда мы денем тех детей, которые тоже были изнасилованы там же? С этими детьми уже работают родители, типа того, что нет, мы отказываемся от показаний. Вот как бы мы такое слышим. Как они могут отказаться, если дети сказали об этом, да? Это вот одно дело только по Туркестанской. Второе дело по Туркестанской области, это насильник, который полицейский. Господин, я его имя, фамилию назову. Его фамилия Сейджабаров.
Пусть он на меня в суд подаст. Этот Сейд Джапаров, бывший полицейский поселка Абай, Туркестанской области, Юко, что делал? Он с 13 года систематически насиловал моего клиента, 16-летнего ребенка. В этом дальше они вымогали денежные средства. Участвовала по версии, ну то есть по показаниям моего клиента, участвовала жена, тоже работник полиции. За то, что мой муж тебя изнасиловал, есть видео, ты теперь мне принеси то, принеси мне это. Потом он сказал своему приятелю, я насилую сына такого-то, а давай ты тоже иди. И тот насиловал. Если вы помните вот это видео, где я у Ятмен года повесила, его ловят с поличным. И вот 5 лет они бились. Я последний 1 год билась по этому делу. Арестовали его недавно. И самое интересное, вот что происходит. Прокуратура, полиция направляет дело, да, просит содержание под стражу. Что делает суд первой инстанции? Судья Кусмуратов. По первому делу был судья, ну я имею в виду, где мальчика в интернете насиловали, судья был Темиралиев. Значит, судья Кусмуратов ему, Сейд Джапарову, по особо тяжкому преступлению выбирает меру пресечения домашний арест. Где вы такое видели? И только после шума, криков и так далее Туркестанский областной суд наконец-то его арестовал. Но остается на свободе его жена, остается на свободе второй приятель. Вот 2 дела. Следующее. В Астане 3 мужчин напоили женщину. Вероятно, было что-то, ну, может быть, какое-то неизвестное вещество, предполагаемое. 2 из них чиновники, работающие в Министерстве сельского хозяйства, по нашей информации. Что делает прокуратура? Она прекращает постоянно дела. Мы занимаемся тем, что мы снова жалуемся через суд, снова дело возобновляется, естественно, отменяем постановление о прекращении. Это чиновники. Эти чиновники завтра пойдут в министерство, еще выше, да, где-то работают. Они так в министерстве работают, сельского хозяйства. Далее. Теперь мы продолжаем о детях. В Талгаре 2 мальчиков. Вот уже сколько лет мы бьемся за это дело. В Талгаре маленькие мальчики, которые дошкольного возраста были насилованы дядей. Этот дядя насиловал 3-е поколение своих родственников. Когда-то он насиловал своих братьев, сестер. Потом он насиловал их детей, и вот, пожалуйста, еще. И его никто не арестовал. Все взрослые люди подали на него заявление. Ну, почти все. Кто-то и не стал подавать. То есть, когда я была ребенком, меня насиловал мой брат. Когда я была ребенком, меня насиловал мой брат, пишут еще взрослые люди. Они все знают, что он фактически педофил, этот человек. Что делает областная прокуратура? Талгарская прокуратура, она не контролирует это дело. Ничего не происходит. Дети сейчас пошли в школу. Следующее дело, это дело, мы говорили фамилию, можем, да, которую мы ведем с Камишей, это дело Ратаевой. Девочка с ограниченными возможностями, девушка с ограниченными возможностями вышла на улицу к соседу. У соседа был магазин, купить бананы матери. Он там ее изнасиловал, потом пришлось ее зашивать. Все, что можно и нельзя. И до сих пор по вине полицейских это дело не в суде. Почему? Да потому что полицейские должны были прийти на место происшествия, да, все то, что нужно изъять. Но у меня есть видео, где теща этого мужчины, да, если так можно выразиться, приходит, предлагает деньги и говорит, пусть мой зять женится на твоей дочери, на этой изнасилованной девушке. Вы когда-нибудь видели такое извращение? Какое надо быть? И извращенное должно быть сознание у человека, да? Прийти и сказать, я разведу свою дочку, мой вот зять пусть женится, пожалей, там у него дети. И это дело не в суде. Полиция над нами издевается. Следующее дело
Это дело Г. Ее зовут Г. Ну, на Г имя начинается, на букву. 14 человек ее изнасиловали. Карагандинская область. Это дело не в суде. Ясное дело, что 14 человек первоначально были признательные показания, первоначально было все, а потом оно исчезло. Мы не знаем, где оно. То есть потом они вдруг начали давать другие показания, то есть у них было время, да, естественно. Все эти 14 человек на свободе. И эту девушку сделали изгоем, потому что стыдно говорить о насилии, и она молчала. Ты знаешь, вот я вот ее изнасиловала, следующую насиловала, я тут изнасиловала. 14 человек одновременно потом насиловали. Все это знали. Они сделали из нее изгоя, испортили ей жизнь. Она родила. Экспертиза, ну, наша продажная экспертиза, потому что в основном 90% дел ломается на этой экспертизе, поэтому мы не верим и говорим продажная экспертиза, жаргоном такой, продажная экспертиза. И она не показала, чей ребенок. Да? Естественно, она все 14 не может где-то порядок помнить, потому что нормальный человек, которого насилует 14 человек, она не может помнить. Это нормальное явление, когда вот где-то порядок нарушается, да? Она не может, лежит, глаза открывает, насилует, глаза открывает, насилует. И это дело, я не знаю, чем закончилось, потому что до сих пор я не получила ни постановления, ничего. Судя по всему, я так предполагаю, что оно прекращено. Вот такое отношение. А теперь насилие в тюрьмах. Саттаров. Самат Саттаров подвергался пыткам. Если вы помните, в Карагандинской области в учреждении погиб Чупин, по-моему, я не помню его фамилию точно. Да, вот он погиб. И он был там тоже. Тот погиб, а этого положили на септик, голову раздели, это октябрь-ноябрь месяц, или сентябрь, ну холод, голова. Потом они берут шланг холодный и в задний проход толкают. Потом прыгают на нем. Он прошел свидетелем. Он не свидетель, он потерпевший. Кстати, экспертиза есть, антикоррупционная служба ведет. Его Зангар, по-моему, Махсот, или вот такая фамилия у него, в Карагандинской области, следователь антикоррупционной службы. Есть экспертиза, доказанная, что, когда проверили анальное отверстие, то, что это было. Далее, потом они его привозят в Алматинскую область, учреждение, да, в Алматинской области, знаменитое учреждение, которое пытками. Здесь начинается вымогательство. Там несколько сотрудников прошли свидетелем, Молдобаев, там еще кто-то, еще кто-то там. Но они вымогали денежные средства, потом здесь опять его пытают. Пытки. И когда, чтобы это дело замять, они его снова отправляют в Караганду, закрывают дело, да, здесь. И нам пришлось опять отменять это постановление о прекращении. Производство возобновили. И его долго сюда везли. То есть его отправляют снова в эту же Караганду, где его первоначально пытали. И пытают его снова. Один из них, племянник, с его слов, нынешнего председателя КУИС. Более подробно я об этом, конечно, впоследствии остановлюсь, потому что здесь это дело связано не только с насилием, да, но и пытками. Следующее дело — это Берходжаева Виктория. Трансгендер, женщина. Вот это слово, когда говорят там, первая фраза, мне кажется, это не важно. Важно то, что она женщина, и важно то, что она подверглась насилию. До этого она подвергалась насилию, другие сотрудники подвергали насилию. Это в поселке Жаугашты, ЛА-155/4. Потом каким-то образом после шума, после крика, после заявлений, да, они что делают? Они то ли уволились, то ли перевелись. Они, наоборот, регистрируют уголовное дело в отношении ее. Но это дело, естественно, прекращено. Оно было в суде, потом суд вернул, я участвовала. Теперь что происходит? Теперь сотрудник КНБ совершает насильственные действия сексуального характера. Вся ее футболка была в сперме. Понимаете? Это изымают. И теперь что происходит? Теперь происходит, есть свидетели, Климбовская Наталья и Искакова Дина. Они оказывают на них давление. Мы просили, чтобы этим свидетелям обеспечили безопасность. Этого не происходит. И знаете, о чем думаю? У этого сотрудника КНБ есть один выход. Это экспертиза. Если он
договориться с экспертизой, чтобы не показали его сперму, все, дело будет прекращено. Потому что нужно защищать честь мундира сотрудника Комитета национальной безопасности, Департамента Комитета национальной безопасности Алматинской области. Этот человек работал с лицами, которые были осуждены по террористическим и экстремистским делам. Какое он отношение имеет к Виктории Берходжаевой, которая не осуждена по таким категориям дел? Я рассказала вам об этих делах. Если у вас будут вопросы, вы впоследствии зададите. Но я думаю, мне, наверное, сразу сказать, да, обращение к Токаевой, чтобы дать другим возможность выступить. Потому что основное выступление это мое. Я хочу вот этот момент воспользоваться этой пресс-конференцией и сказать, может быть, я, возможно, сделаю еще отдельное обращение господину Токаеву. Господин Токаев, проблему насилия ужесточением наказаний решить невозможно. Уверяю вас я. Потому что даже когда есть смертная казнь за какие-то преступления, это не оправдывает. Любое наказание предполагает собой исправление. Исправление не может быть, когда ужесточают наказание и на этом все. Люди, которые совершают преступления, первое, они думают, что они не будут пойманы и не будут привлечены к ответственности. Второе, ужесточение наказания никогда не сокращает и не сокращало само количество преступлений. Третье, при ужесточении наказания всегда может быть неправосудные приговоры, так же как и при смертной казни, судебной ошибки. Их будет много у нас, потому что по насилию работают непрофессионалы. Непрофессионалы. Последний раз я когда увидела, что говорит омбудсмен, что нужно повышать, как это, детский омбудсмен вновь назначенный, что нужно запретить, или как она сказала, отменить примирение по детскому насилию, я не знала, как это понять. Потому что по детскому насилию у нас нет примирения. Никогда и не было его. У нас закон нормальный в этом плане. Вопрос другой, как будет исполняться. И самое главное, я скажу, насилие будет расти, расти. Я говорю вот о чем. В целом, то, что первое, самая большая наша проблема нашего общества, это наши законы, которые принимаются людьми, которые не понимают не проблем, не понимают проблем, как их возможно решить. Люди витают в облаках. Это не специалисты. Или же это принимают теоретики, приглашают для формальности, как свадебных генералов, каких-то теоретиков, которые в этой области изучают теоретические вещи. Это не практики. И самое главное, это то, что они не знают, как эти законы будут работать в реальности. Я хочу сказать вот что. Поэтому я предлагаю, сегодня я буду говорить вкратце, потому что это пресс-конференция. Следующее. Первое. Для того, чтобы сократить количество таких преступлений, первое, что нужно сделать? Первое, это нужно обучать детей правилам безопасности детства. Ребенок 2 раза поздоровается с его отцом, с матерью, он думает, что это близкий человек. Правила безопасности. Второе, половое воспитание с детства. Третье, это детей нужно занимать. Занимать нужно детей кружками, бассейном и всеми прочими. Все эти вещи не должны быть платными. Дети должны быть равные, потому что дети эти все граждане. Это не должно быть, у кого есть деньги, тот может позволить себе бассейн, а у кого нет денег, нет. Потому что этот бассейн нам дорого обойдется. Этот ребенок, у которого мама не зарабатывает и папы нет, он может пойти в бассейн, завтра стать олимпийским чемпионом. Согласитесь со мной? А тот, у кого есть все, может стать никем. Поэтому нужно, чтобы у всех детей были равные возможности. Далее, как превентивные меры, нужны культурно-социальные программы. Я была, извините, я вынуждена это говорить, везде, и в аулах везде, нет элементарно гигиенических норм. Дети не знают гигиену. И здесь ничего такого нет, их надо учить. Культурно-просветительские программы должны быть.
Учить, какая может быть гигиена в этом интернате. Согласитесь, где туалет там где-то находится, нету вообще воды и так далее. А интернат существует только потому, что там нужны деньги. В Сарыагашском районе, в поселке Жылга. Конкретно по статье 120 части 1, 121 части 1 сейчас говорят ужесточение наказания. С этим я абсолютно согласна. Потому что это не должна быть категория средней тяжести, это должно быть тяжкое преступление. Потому что это насилие, примирение сторон тоже не должно быть. Но что за этим кроется? Часто, может быть, этот человек не совершал преступление, тогда будет проблематично. Поэтому по 120 и 121 абсолютно согласна. Никакого примирения. Кроме того, вообще по насилию я считаю, что нужно создать департамент, целый департамент. Почему? Потому что, когда речь идет о таких преступлениях, идет речь о преступлении против личности. Что такое преступление против личности? Преступление против личности – это убийство, это не только насилие. Но вы понимаете разницу между убийством и между насилием? Поэтому должен быть департамент, обученные следователи. Так как я занимаюсь этими вещами давно, этими категориями дел, я поняла одно. Когда я представляла интересы женщин, которые были изнасилованы, было так тяжело. Но когда я увидела групповое изнасилование, это было еще сложнее. Когда я увидела изнасилование 4, 10, 14 человек, это еще сложнее. Но когда я увидела, как девочку насилуют, это еще сложнее. Но когда я вижу девочку, которая была с ограниченными возможностями, это еще сложнее. А когда я увидела, что мужчинам насилуют, в основном это учреждение, это очень тяжело. Мало того, что сложно. Потому что, вы понимаете, да, гендерное, когда мужчина себя чувствует мужчиной, как бы он по-другому смотрит. Хотя это насилие, это преступление, да, и все. А когда насилуют мальчиков, это еще сложнее. Но когда насилуют мальчиков, у которого или она отстает в развитии, или отстает по каким-то параметрам, да, это другое. И когда насилуют детей, потому что он изгой, это все исходит от педагога. Педагог начинает унижать ребенка, все дети видят, этого ребенка можно унизить, вот с чего все начинается. Понимаете? Вот социальная несправедливость, социальное неравенство. Все это имеет свои отличия. Поэтому то, что в Уголовно-процессуальном кодексе указано, что во время допроса должен присутствовать, допустим, педагог, психолог, законный представитель, адвокат, и вот вся разница в допросе с маленьким ребенком. Нет, это не пойдет так. Потому что иногда дети говорят все, но показывают на другого человека. А иногда ничего не говорят, а насильник перед ним стоит. Поэтому здесь специальные есть лаборатории, которые этим занимались. Я была на этих эксчейндж-программах, в Америке было такое. Там есть специальные психологи, не те психологи, которые просто формально присутствуют, именно которые изучают вот этот процесс. То есть это отдельная тема. То есть понимаете, да, что должен быть департамент по расследованию таких дел. Что касается освобождения от наказания или условно-досрочных освобождений по насильникам, я считаю, что для насильников не должно быть условно-досрочного освобождения. Единственное, что можно им сделать, чтобы не дискриминировать их права, при замене неотбытой части наказания можно заменить его ограничением свободы. То есть, понимаете, это ограничение свободы, это не условно-досрочное. Кроме того, внести норму, чтобы обязательно оповещать потерпевших о том, что такой-то, такой-то освободился, потому что, как правило, эти люди могут возвращаться. И потерпевший живет под страхом. И еще одна норма, которую я считаю правильной будет, это когда речь идет о насилии в учреждениях, нужно ввести норму конкретную, пытки, 146-я, и там должна быть норма сексуальные пытки. Почему? Потому что, если вы помните, дело с Ликишиной, когда суд осудил его не только за изнасилование, он добавил превышение полномочий с применением насилия и плюс сексуальные пытки. Тогда это было благодаря еще господину Асанову, который работал в Генеральной прокуратуре, который обратил на это внимание. То есть мы дали приоритет нашей международной конвенции. Это правильно, Стамбульскому протоколу. Чтобы вот это не думать, что в одном случае так, а в другом случае не так, это должна быть уже нормой. То есть это насильственные действия сексуального характера, это неправильно.
Потому что здесь должно быть превышение полномочий с применением насилия, поскольку это сотрудник МБ. И еще третье – это сексуальные пытки, 146 статья. И чтобы не думать об этом, в нашей статье должно быть, в наших законах эта норма должна быть. Есть, конечно, еще ряд норм. Это разница в возрасте насильника и разница в возрасте между потерпевшим и насильником, потому что этот вопрос обсуждался, я когда участвовала в Южной Корее по вопросам насилия, там целая профессура занимается этим. То ли дело разница в возрасте, например, ребенку 12-13 лет, а насильнику всего 2-3 года разница. Понимаете? И ему такой же срок, не такой срок, потому что в любом случае его расценивают таким же насильником, как и взрослого насильника. Но педофилом его не назовешь, потому что он сам ребенок. Понимаете? То есть вот эти тонкости, очень много таких тонкостей. И очень хотелось бы, чтобы когда речь идет об ужесточении наказаний, это не было бы просто получите там дополнительные сроки, мы добавим, да, и на этом все. И хотелось бы, чтобы слушали практиков, а не теоретиков, которые понятия не имеют об этом. Вот. Это моя речь. А теперь, я думаю, наверное, с кого начнем? Наверное, продолжит мать ребенка, которого целый год насиловали в этом интернате. Теперь еще и взыскать с нее хотя бы 400 тысяч тенге, 400 тенге, не 400 тенге вид. Но я думаю, мы соберем эти деньги. Поэтому я скажу так, что во всем везде есть коррупция. И я бы хотела, чтобы она, я имею в виду мать потерпевшего ребенка, сама сказала, что может сказать. Она только... Микрофон. Айтыңыз енді. Қысқаша айтыңызшы. Түсінікті болды, бірақ та. Нақты. Айтыңыз. Ұялмаңыз. Зорланған. Балаңыздың атын атамай-ақ қойыңыз. Керегі жоқ, оны бәрі біледі ғой. Болғаны рас, бірақ сотта Түркістанский облыс пен Сарыағашкы сот екеуі келісіп жауып отыр. Осы мені болмады деп өтірік айтып. Менің ойымша ақшаға сатылып отырмын деп. Балам қазір төмпекшектеп жатып қалады. Психолог керек оған, жағдай өте қиын. Енді психологқа көрсетуім керек, мектеп керек оқитын. Сол психологқа көрсетсек жақсы болғаны деп ойлап. Сол қоғамнан көмек сұрап. Апай, толық айтып беріңізші, сол күні балаңыз не деп айтып келді, ең алғаш ұсыныс болған кезде қашан болды, адамдардың атын атады ма, кімдер деп толығырақ айтыңызшы. 2018 жылы былтыр сентябрьдің 6-сында болған 6 қыркүйек күні сол балам айтқан жоқ, онда сол ауылда жататын 2 бала айтып келді. Осындай балаңызды интернатта істеп жүреді, қылып жүр, біз көрдік деп айтып келді ең алғашқы кезде. Сөйтіп кейін одан сұрағаным, сондай рас па деп айтсам, алдын айтпай тұрып, иә деді, мен қорқытып істеп жүр, аузыма мақтатып, қолымды байлап қылады, мен қорқам, ұрады мені, айтсам өлтірем деп айтты деп. Сондай сөйтіп айтпай жүрмін деп. Баяғыда айтпайсың ба десем, қорқып жүрмін осы уақытқа дейін айтуға деп. Сөйтіп айтып келді, сол ең бірінші кезінде. Сөйтіп біз докторға барып, ол жерде экспертиза ешкімге айтпа, ешкімге жарияланбасын, бұл нәрсе осы жерде қалсын деп қол қойдырып алды менен бірінші. Сөйтіп ешқаға жайма, осы нәрсе қалсын осы жерде деп айтып. Кейін күттім, экспертизаны күтейін біраз деп. Кейін бардым, дайын болды ма десем, маған ұрсып жатыр. Неме экспертиза сұрай бересің, әлі болған жоқ, өзім айтам деп. Кейін мен неге бардым да андайға? Прокуратура мен шақырып алып, прокуратураға бардық. Баламды алып барған кезінде, баламды инфекционный больницаға жатқызып қойып жатыр. Балаңыздың қан аз, анемия деп. Ешқандай анемия болған жоқ қой, бұндай нәрсеге не әкелген жоқпын ғой, мен тексер деп алып келдім десем,
қан аз, өзің білесің, қай жаққа апарып жатқызсаң жатқыза бер деп сөйтіп алып кеттім баламды. Сөйтіп осы жаққа келдім ғой ең бірінші келгенде. Олар мойындамады. Кейін кешірім сұрап келдім маған. Ана бір соттан шыққаннан кейін бір кафеге кірдік. Кафеге кірген кезде сол мектептің директоры айтты, қанша ақша берейік, қанша ақшамен аузыңды жабасың деп маған осылай. Қанша ақша берейік, айтсай қанша ақша сұрайсың деп. Кейін мен сіздердің ақша сұрап атқан жоқпын ғой, баламның денсаулығын құртты бұл жерде, мен неге сөйтіп ақша сұрай бересіңдер деп мен айттым да, кейін жүр кафеде сөйлесейік деп, сол баланың әке шешесі өзіміз сөйлестік, сөйтіп қасында Райымбек деген кісі болған. Енді 3 миллионмен ақшаны берсе ала салсай жағдайым істеп аласың деп. Мен айттым, мен ақшамен баламды бағаламайтын шығармын, мен баламды түзелеп берсін да деп сөйтіп айтқан едім. Солай аузын жапсаң болады ғой, сөйтіп ақшаменен емдетіп аласың деді. Ешқандай мен көнбедім оған. Кейін қайта келіп жүрді, осылай кешірім сұрап. Мен айттым, жоқ, маған ақша, сол директор айтты ғой, маған 3 миллион берсек бола ма деп, ортадан жиналып бәріміз, баланың аузын жауып қоясың ба деп. Ешқандай мен ақша алған жоқпын бұл жерде. Көнбедім. Сонымен өзім Алматыға кетіп қалдым да, осы жақтан келіп, ең біріншісі осы жаққа келдім, КТК-ға барып осылай деп айттым. Балаңыз кімдер жаңағы зорлық көрсеткендер кімдер? Тұлтай Жасұлан, Тұлтай Бағлан. Оқушылар ма? Біреуі оқушы. 2002 жылы, біреуі 2005. Біреуі қазір 11 сыныпқа өтті, біреуі 8-ге өтті. Менің балам 2005 жылы. 8 оқу керек еді, былтыр оқымай қойды, сол мектепке де бармай қойды, ұялып. Ал жаңағы мазақтап жүргендер сол ауылдың балалары ма? Айманның танымайды. Иә, бір ауылда тұратын балдар ғой. Енді әртүрлі ғып мазақтап жүр ғой. Басында келгенде бұлар білмейтін еді. Соны айтыңызшы, неге жаңағы бұл кісінің Серікбай ағаңыз ғой, інісіне, дядясына ғой енді, жаңа баланы келіп балалар айтады, біз ұрған жоқпыз дейді. Бірінші ұрып қойған ғой біреу. Біз ұрған жоқпыз, білесіз қой, оны осындай деп айтады, осыны зорлап жатыр, біз шыққаны төбелестік дейді, мынандай істеген жоқпыз ғой деп, содан шығып кетеді балалардың. Сөйтсек, ол сол уақыт бойынша 2 бала жаңағыдай зорлаған, 1 жыл зорлаған, ұрған, соққан, жаңағы тәрбиешілер сол жерде айтқан, осындай үйлеріңе айтатын болсаңдар, онда көрсетем деп қорқытып қойған ғой балаларды. Ешқандай нәрсені үйге айтпайсыңдар деп. Содан кейін олар не істейді? Содан кейін түнде біреу ұйықтайды екен сол жерде, жатып алып, соның бәрі. Сондай былықтар көп шықты. Олар жаңағыдай жерген отырған көрсеңіз, не су жоқ, не туалет ар жақта, простыняларын береміз дейді, негізінде көп өзіне алып келген, жаңағы сарай, натуральный сарай. Не үшін десек, сонда жаңағы акиматтан ақша бөлінеді екен. Сода деп ойлап отырмыз. Соның акимат шығарға бұлар кісілер барып айтқан екен, сол ауылдың кісілерді барып бізге бір автобус беріңіздер деп. Сөйтсе оларды ауыздарын жауып қайтарып жіберген ғой, сондай болып. Сонда тәрбиеші білген ба, зорлық болып? Біздің ойымызша бәрі білген оны, тәрбиешіден бұрын, бәрі білген. Түсінесіз бе, ол білмеу мүмкін емес деп ойлаймыз біз. Айтыңызшы. Менің балам үлкен дәретін жіберіп қоя берді. Өстіп ағайлар әкеп тастайды, балаңды қаратсай, састып тастады барлық жерді деп. Үй бұтына үлкен дәреті шығып кете берді да, бұты үлкен дәретін ұстай алмай қалды. Сөйтіп әр күні 3 күн шерезден 3-4 күнде үлкен дәретін жіберіп қоя берді. Не бүйтіп жатсың десем, ішім өтіп кетті деп мені алдап жүрді да, алдын. Олар ағай айтпай тұрып алдын. Сөйтіп әкеп тастай берді. Сөйтсем, үлкен дәреті дестібетіне кейін тексергенде, больница тексерген кезде үлкен дәретін істеп білмейміз ғой, біз қанша уақыт істеген, бірақ сол кеңейіп кеткен, содан қыса алмайды деп айтты да больница. Доктор солай айтты маған тексерген кезде. Енді өздеріңіз ойлаңыздаршы, бір баланың өмірі қазір бізде тұр. Сол бір баланың өміріне қарама, мына соттар, арсыз соттар бұлар. Бессовестные. Их трудно мне назвать судьями. Өзіңіз ойлаңыз, тесілген деп, дырявый деп. Господин Токаев,
Вы теперь, может, знаете, что такое слово «дырявый». Слово «дырявый» означает «изнасилованный». Ребенка насиловали, да, и называли его «дырявый» целый год. А судьи, господин Асанов, вершили такое правосудие. Я хочу, чтобы они знали об этом. И в Туркестанской области никогда не будет правосудия, потому что все знают. Знаете, я думала вот о чем. Я думала, что полиция почему не отправляет дело в суд? Потому что боится прокуратуры. А в этот раз и прокурор был, как Бекасанов Жандос, он все изучил и нашел еще детей, которые подверглись насилию. Понимаете? А судья Тимиралиев на суде показывал всем своим видом, что он пренебрежительно к прокурору относится, да? Вот так вот. Потом эти свидетели нагло вели себя. Этот воспитатель, который ночью спал в этой маленькой кровати, огромный мужчина, говорит: да вы знаете, Айман Мурат, вы же все видели, он такой вонючий. Я говорю: что? Если он вонючий, его нельзя помыть? Ол білесіз, ол қандай сасық бала, осындай деп тұр. Воспитатель говорит. Я говорю: а что вы ночью спали? Понимаете? Вот такое отношение к детям у нас. А в Туркестанской области там много насилия. Это только вот то, что кто-то заговорил. Там их на корню рубят. Потому что все знают, что уже прокурор ничего не решает. Тут решает суд. Они сразу бегут в суд. Вот как вот с этим Сейчапаровым было. Первый этот Космуратов же, он же по особо тяжкому преступлению, да, он его отпустил на свободу. И только потом, после криков, шума, уже областной суд это изменил меру пресечения снова. То есть люди понимают, что можно пойти сразу в суд, договориться с ними и ждать. Если что-то будет жаловаться, ничего не пройдет, и поэтому прокуратура не отправляет дела в суд. Сейчас этому ребенку нужна медицинская помощь, у нее нет денег. Я сколько уже, я сама ходила на свои деньги. Мне никто не платил. Я чем могла, помогла. Потому что она у меня не одна. У меня в Шымкенте еще есть насилие. Я вот это все 10, это только то, что я могу сказать. Мне некогда дальше говорить о других делах. Вот. И есть еще двое близнецов, которых что-то уже никак не могут найти полиция. Которые тоже насиловали в новогоднюю ночь. Это которые мы назвали проклятие года дело, если вы помните, я там говорила. К этому ребенку нужна медицинская помощь, раз. Ему нужна школа, которая была в Алмате, потому что там он дырявый. Его дальше будут насиловать дети. Мықты психологтар жалдап, жаңағы баланы, жаңағы Түркістан облысындағы соттың жаңағы қолдаған сот присяжных солардың бәрін осы істі қайтадан тексеріп, генеральный прокуратураға үстінен беріп, осы істі аяғына шейін жеткізуді сұраймын. Мен 4 баланың анасымын. Да, кісінің балалар біздің болашағымыз. Қазақстанда өз азаппыз. Қазақтың ұлдарын зорлаған деген сұмдық. Тағы заңгер отыр, білесіздер өздеріңіз Камшатта мен сияқты осындай істермен айналысып жүр. Бізде мына Ратаева деген бір ісіміз бар, тек бітпейтін іс болды. Біз мазақтайды ол қызды. Она и так сама больная, да, в смысле того, что ограниченные возможности у нее. Но она здравая, она все понимает абсолютно. И вот такое происходит. Камшат. Құрметті ағайын, бүгін міне бәріміз балаларымыздың болашағы үшін зорлық туралы айтып жатырмыз. Біз күнделікті осы істермен айналысып жатырмыз. Балдарымыздың жаңағы әрбір сот экспертизасын өткен кезде, әрбір допрос өткен кезде жағдайын айтып жеткізу мүмкін емес. Зорланғаннан кейін оларды қорлау полиция тарапынан, прокуратура тарапынан және уақытлы жаңағы сараптаманың тағайындалмауы және сол сараптамада жаңағы істі бұрмалауы осылар үлкен балалардың тағдырына үлкен ауыр зардап шектіріп отыр. Біз зорлық-зомбылықпен күресіп жатырған адамдарымыз, бірақ зорлық-зомбылықты түбегейлі жою мүмкін емес. Қоғам бар жерде қылмыс болады міндетті түрде. Бірақ дегенмен де балаларға қатысты жаңағы әрбір істі жіті қарау керек. Және әркімнің баласы бар.
баласы жоқтарға бермеу керек. Қазір қаншама тергеушінің өзінің баласы жоқ болғаннан кейін біреудің өміріне балта жауып, жаңағы мысалы мына Ратаеваның өзі мүгедек, ақыл есі кем деді. Ақыл есі кем болғанмен оны қабілетсіз деп ешкім таныған жоқ. Бірақ неге кем белгісіз. Алатау аудан прокуратурасы осы күнге дейін Ратаеваның ісін 2,5 жыл болды. Мүлдем жаңағы бұрмалап, істі жаңағы сотқа бармауына үлкен серпіліс, үлкен әсер етіп отыр деп есептеймін. Себебі ол жерде тергеуші болды, тергеуші біліксіз болды. Қаншама өтініштер жазылды, ешқайсы толыққанды жасалған жоқ. Соның бәрін қадағалайтын бізде прокуратура ғой, былай айтқанда. Біз не үшін шығындап жатырмыз? Біз ертең біздің балаларымыз болашағы не болады? Мысалы, сіз қазір ойлап тұрған шығарсыз, мен жүрегім жылайды, себебі күні кеше ғана 12 жасар қыз мысалы зорландым, 60 жастағы кісіден зорландым деген сөзін айтып келгенде, мен мына жүрегім қарс айырылды, шыны керек. Өзіңіз ойлаңызшы, әкеңіздей адам. Ал Ратаева ол мүгедек, оның құқығы бірінші міндетті түрде басты назарда басты қорғалуы тиіс. Және зорланғаны ол сот медициналық сараптамамен нетіп отыр. Бірақ оның ақыл есі кем екен деп оның құқығын таптау және оны қоғамнан алшақтау, прокурордың алдына барып жалынды ғой, жалынып жылады. Айтпеңіз, мен бүгін ауырып тұрмын кішкене, бірақ сонда да осы болашақ үшін келдім. Осы елбасынан сұрайтыным, мына жасөспірімдерге қатысты әрбір істі жіті бақылап, тиісті шаралар қабылданып, және ол сотқа баруы тиіс. Ешбір бала қоғамда жаңағы дәлелденбей қалып, оның қылмысы, не оның жаңағы сөз өтірік екен деп назарға алынбай қалып, немесе жаңағы қылмыскерді жақтау мақсатында жаңағы әрекеттерді қою керек. Яғни бұл жерде жемқорлықтың иісі болмаса, мысалы міне ана шырылдап келіп отыр, баласының шын мәнінде арыз жағынан жіберіп қоятынын айтып отыр. Ол дерт, ертең білесіз ба, бала шынымен де мына менің әріптесім айтып отырған сияқты, ол өз-өзіне қол жұмсайды, себебі қоғам оны қорғамады, заң оны тыңдамады. Сонда кім қорғайды осының бәрін? Кім? Мен айтып жеткізе алмаймын. Біз мысалы қанша айтамыз, шырылдаймыз, бірақ бізді тыңдайтын адам шамалы. Осыны елбасынан өтініп сұраймын. Әрбір жасөспірімнің жаңағы зорланған кезде бейімдеу орталық бар бізде, жасөспірімдерді бейімдеу орталық. Бірақ нақты ол жерде зорланған, ата-анасынан қорлық көрген, тағы жаңағы отбасындағы домашний ребенок дейді, олар барлығы бір жерге жаңағы бірлеседі. Ал олардың көргені бөтен, бұлардың көргені бөтен. Әрбір балаға мейірім керек. Оны бейімдейтін салауатты идеологиялық тұрғыда алдыға балдарды жаңағы жылжытатын сондай салауатты бейімдеу орталық керек біздің жасөспірімдерге. Себебі зорланады, әрі қарай не психолог жоқ, не ешкім жоқ. Біз өзіміздің қаражатымызға психолог жалдаймыз, өзіміз жаңағы тегін қызмет атқарамыз. Сонда бізді қоғам қолданмаса, онда неге конвенцияны қабылдадық? Балалар конвенциясында мемлекет толыққанды баланың құқығын қорғауы тиіс деп атады. Ал егер мемлекет қорғамаса, онда мен білмеймін, онда біз не үшін жаңағы қорғауымыз қажет? Мен айтайын дегенім, я хочу сказать вот что. Мы не видим работу омбудсменов, как детского, как и вообще омбудсмена. Потому что здесь проблема не только детского насилия, а проблема насилия вообще в принципе. Закрытые учреждения, интернат, это тоже пытки. То есть по вот этим законам нужно отработать. Мы готовы как практики помочь, потому что уже надоело это, когда пишут законы, депутаты все проголосуют и принимают, да, и ничего, они потом не понимают, о чем они вообще, что они хотели. Мы сидим и думаем, что они хотят вообще. Кроме вот 121 и 120, которые нужно все-таки увеличить наказание, да, и перевести его с среднего на тяжкое и без примирения. Это да, с этим согласна. Но в остальном, мы когда смотрим, иногда у нас волосы дыбом встают, потому что люди вообще далеки от этого, все там голосуют, что-то там принимают. У нас все законы, наверное, так принимаются. И потом мы сидим и думаем, откуда это все взялось.
Я думаю, наверное, вам нужно дать время дать вопрос, потому что там сегодня будет еще конференция. У нас максимум 10 минут. Да, пожалуйста, кратко задавайте вопросы. Вопросы от СМИ. Евразия арнасынан Дон Тәртіпбай. Ана Шымкенттегі сот не себепті ұтылдыңыздар соттан? Ондай кезде сот былай істейді. Алқа билер не айтса, соны қарайды да, алқа билердің шешіміне қарайды да, соны шығара салады. Ол же талқыламайды басқаша болды. Негізінде біз айтамыз, ол заңсыз дейміз. Себебі, міне отыр Шалкарова Айғаным. Бұл менің көмекшім. Сол жаңағы алқа билердің ішінде отырған. Олар сол күні алқа билер оны талқылаған жоқ. Түсінесіз ба? Сөйтіп, содан кейін ал сот болса, соттың ішінде жаңа прокурорды ары бүйтіп менсінбегенін көрсетіп, ана видео бүйтіп қалды, сөйтіп қалды деп сылтаулатып сөйтті. Бірақ оның сондай болатынын біз басынан білгенбіз. Түркістанда алқа билерді алады да, содан кейін жаңағыдай өздерін білген істейді. Негізінде бұл жерде жаңағы айыпталушының адвокаты бүйтеді. Бұл саясатты процесс деді. Саясат неде дедім? Мына интернатты жабу үшін. Бұл жетім балалар емес дедім, интернатты жабсада. Ол 14 километр автобус берсе болды ғой. Ал сол интернатқа ақша кетеді. Ақша береді, сол біздің ойымызша коррупция дейміз. Сол ақша қаржыларды бәленше жылдан бері алып келе жатқан, содан кейін бұлар жапқысы келмейді. Воспитательдер келіп ұйықтайды бір кроватқа, оны прям сотта жаңағы өзінің басқа сот жұмыс істейтіндердің бәрі айтты. Сол дәлелдер бар деп санаймыз. Тағы да бір балаларды тапты. Оған сенбей қойды да, ол айтты, мені зорлап атқанда тағы мына баланы зорлады деп айтты. Біреу есікті жауып тұрды деді. Сол балаларды кейін жаңағы прокуратурадан шақырып жаңағы айтқан кезде ата-анасымен олар айтты, иә, зорлады деп. Сөйтіп, түсініңіз бе, мені де зорлаған деп айтты. Сол тапты. Тағы да бір 4 қыз бір қызық суицид жасаған ба, бір нәрсе болған, оны жауып қойған. Сондай көп былықтар көп. Бірақ бұл жерде акимат, соттар бір-біріменен бүйтіп отыр да, сонда қарапайым елдердің құқықтары бұзылып жатыр. Ол сіздің айттым ба, жауап бердім ғой, иә? Жалпы енді сараптама не жасалды, ол дәлелге? Сараптамада болғанда ол анандай жаңа сперма, мына жерде әртүрлі сараптама болады ғой. Бұл жердегі сараптаманың көбі жаңағы жалған айтқан жоқ па, жаңағыдай қабілеті сондай болады, сондай дәлелдермен келеді. Бірақ сол күні жасаған кезде ол онда жаңа сперманы көрсетуі мүмкін, сперманы көрсетпеуі де мүмкін. Сол үшін оның бүткіл жаңағы деланың бәрін қараған кезде, кішкене ана жерден дәлел бар, мына жағынан дәлел бар, мына жағынан дәлел қосқан кезде түсінуге болады. Ол біз дәлелденген іс деп санаймыз оны. Бірақ ол назарға алынбады ғой? Назарға алынған жоқ, неге десеңіз, бұл жерде сол егерде жабатын жаңағы істі соттайтын болса, ол ана балаларда да емес мәселе. Ол баланы соттайтын болса, біреуі жаңағы 14-ке толмаған болды, сол үшін оны сотқа жіберген жоқ. Екіншісі толған болатын, бірақ 16-та болған. Оны әңгіме, егерде оны соттайтын болса, жаңағы воспитательдерді, тәрбиешілерді, содан кейін директорды, интернаттың директоры, онан кейін жабатын болса интернатты, ол жерде қаржы болмайды, қаржы акиматтан келеді. Түсініңіз ғой, бәрі-бірімен. Сол үшін бұлар соны қолдап отыр. Сол үшін елдердің бәрі жылайды, көбі жазбайды, қорқады. Қорқады, себебі бәрі-бірді өстіп ақтап қойма. Бұлар, менің ойымша, бір нәрсе болған кезде прокуратура неге милицияға емес, жүгіріп барып сотпен келісетін сияқты. Біз солай деп ойлаймыз. Так, следующий сұрақ. Енді бұл іс бойынша бұдан кейін әрекеттеріңіз не болады, қайда шағымданасыздар? Екінші сұрақ, жаңа сіз айтып қалдыңыз, зорлауға қатысты жазаны күшейту бұл мәселені шешпейді, орысша айттыңыздар, соның қазақша нұсқасын айтып берсеңіз. Бұл жерден енді біз Асанов мырзаға, бұл жерден біз президентке, бұл жерден біз жаңа прокуратураға, себебі бұл жерде фальсификация болды бұл істе. Фальсификация дегеніміз алқа билердің ішінде менің помощнигім отырды. Ол айтты өзін. Сол үшін қылмыстық іс қозғау керек судьяға. Судья Темірәлиевті өзін қылмыстық іс қозғап тарту керек жауапқа. Жоқ, тарту керек болғанда сіздер нақты бір шағым жаздыңыздар ма? Жоқ, қазір дайындап ол жақын болып отыр ғой. Осылардың бәрі жақында болған әңгімелер ғой. Қағазын алған жоқпыз әлі. Ол жағына жауап бердім ғой, иә? Қылмыстық іс қозғау керек деп санаймын ондай судьяға. Екінші жаңағы орысша айтқанның қазақшасын айт дедіңіз. Жаңағыдай сұрағыңызды қайталаңызшы. Сіз айтыңыз, қылмыстық зорлау деректерін зорлауға қатысты жазаны күшейткенде ғана ол мәселені шешпейді. Ондай Тоқаев мырза 2 қыркүйек күні сөйледі екен, жазаны
егерде жаза деген ол басқа зат. Жаза не үшін беріледі? Жаза ол жаңа қылмысты қайталмас үшін, неотвратимость наказания дейді. Соны жаңағы қылмысты жасаған адам болып келіп қоғамға келу керек. Оған ол көмектеспейді. Ол жаңағы баптарға қосылады, 1-2 жыл қосады, қанша жыл қосады, ол болмайды. Бұл жерде 120 баптың 1 бөлімімен 121 баптың 1 бөліміне жылдарды қосып, оны жаңағы орта дәрежеден ауыр дәрежеге көтерген, ол дұрыс деп санаймын да. Бірақ басқаларда ол көмектеспейді. Сол үшін бұл жерде былай істеу керек. Біріншіден департамент ашу керек. Департаментта против личности дейді ғой, ондай емес. Бұл жерде половой неприкосновенности деген бар тағы да. Сондай болу керек. Нақты әйелдердің зорлау, кішкентай қыздың зорлау бөтен, кішкентай жаңағы қабілеті жетпеген қыздардан жаңағы инвалид қыздар бар, инвалид балалар, ер адамды зорлаған деген басқа болады, кішкентай балаларды зорлаған басқа, жаңа қабілеті жетпейтін кішкентай инвалид еркек балаларды зорлаған ол басқа. Сол үшін оған специалисттер керек. Мына қазіргі психологтардың да дәрежесі жетпейді. Бізде бірінші проблема ол экспертиза. Нақты болған демейді. Сол үшін жаңағыдай департаменттар құру керек. Ол бір. Екіншіден, оны көтерген кезде жазаны мысалы да, жылын көтерген кезде, ол көмектесіп дегенім қанша педофил болсын, қанша жаңағы айыпталушы болсын да зорлаған. Олар ешқашанда өзімді ұсталып қалам деп ойламайды. Ол бір. Екіншіден, оны көтергеннен ешқандай пайда жоқ, ол көбейе береді. Ешкім ойламайды ұсталып қаламын деп. Сол үшін бұл жерде превентивный мералар деген болады. Ол біріншіден жаңағы мектептерде сондай енгізу керек, сондай сабақ. Қауіпсіздігі қалай бармау керек, бөтенмен сөйлеспеу керек. Бәріне жүгіріп барып ассалаумағалейкум деген бұрынғы заман жоқ қазір. Ассалаумағалейкум. Ол бөтен адам ассалаумағалейкум деп алып кетуі мүмкін сүрелеп. Сол үшін бәр қауіпсіздік пәні болу керек. Ол бір. Екіншіден жаңағы жыныстық пәні болу, жынысты түсіну керек. Жыныс кішкентай бала өскен баланы осы мынандай болу, мына органдарын қандай болу керек, жыныстық қатынас деген не деген, сондайдың бәрін түсіндіру керек кішкентай бала, ол білу керек. Мысалы мына осыдан әлі күшіне енгізген жоқ, Қаскелеңде болды 8 эпизод, 15 жасар қызды зорлаған. Сонда басында айтқан жоқ, ол 4-еуін айтқан, 4-еуін эпизод айтқан жоқ. Сонда не үшін десе, ол мені сүйген, оны сүйген үшін шантажировать еткен емес қой қыздар қазір. Вот менің жігітім бар деп телефон түсіп алады ғой. Сөйтіп көрсетіп жүр ғой десем, ол айтты, мені басқашалап сүйген деп сөйтіп айтыр. Түсініп тұрсыз ба? Сол үшін ол білмейді соны, ода зорлық екенін. Балалар сондай түсінбейді. Сол үшін түсінеді, бәрі біледі деп айтуға болмайды. Кішкентай бала біреу біледі, біреу білмейді. Сондай программалар болу керек. Мынандай ауылдарда культурный программа болу керек. Гигиена туралы. Что ана қыздардың ана лифчигін ұстап алса, ол жақсы емес ол. Жүгіріп барып ана жерін бүйтіп ұстап қойса, ана жерін тиісіп қойса, там сен мынандай. Мына жерде көріп тұрсыз өзіңіздер. Балалардың бәрі білген зорлық болған. Балалардың бәрі оны тесілген деп мазақтаған. Сіз білесіз, бұл не деген сұмдық? Сонда тесілген деп мазақтап. Сол балалардан шыққан әңгіме болып тұр, әйтпесе білмейтін беді. Ақшаменен жабамаған оның әңгіме сондай болды. Сол үшін менің ойымша Тоқаев мырзаға айтатынымыз, егерде ондай керек болса, практиктарды шақырып, бір комиссия құрсаңызда біз кіреміз оған. Мысалы, мына Камшат практик, мен практик. Бізді көбін қарап отырмыз да, презентациялар жасайды, бәрі теоретиктар. Бір юристтер бір-бірінен кейін бір комментарий жазып, бір кәдімгі бір той сияқты, бір Фейсбукта бір, олар біреуі де бір істі жүргізген жоқ. Мысалы, 20 істен асты. Мына бүгінгі 10 істі көрсеттім ба? 9 іс бар ғой тағы да, балалардың зорланғандар. Оларды не істейміз? Бәрін көрсете алмаймыз біз елге. Біз білмейміз не істерімізді. Камшаттың жаңа Ратаевадан басқа істері бар. Бір-бірімізге қараймыз, біз өзіміз болып жатырмыз қоғамда. Неге десеңіз, ол балалар, ер балалар, ертең қоғамға азамат болып келеді. Ертең олар да зорлайды біреуді. Сонда айтады, мені зорлағанда сендер қарамадыңдар ма? А неге мен зорлай алмаймын дейді. Содан кейін түсінесіздер ма? Сондай психология олар білмейді оны, ол не екенін. Гендерный жағын қарау керек. Тағы кімде сұрақ бар? Егер сұрақ жоқ болса, қазір бала қайда енді мектепке барады ма, не істейді, не болады? Қазір мектепте емес, мектепте де емес, докторда да емес, сол үшін ол көмек сұрап жатыр. Мектеп керек бізге Алматы жақтан, осы жақтан. Ана жерде болмау керек ол бала. Содан кейін көмек керек, психологтың көмегі керек. Тағы да.
$400 мыңды не үшін сұрады? 400 мыңды сені енді ана жерде ол ұтты деп саналады ғой. Ол ұтты деп саналады ғой, енді оны ақтап отыр ғой. Зорлаған, нақты зорлаған адамды ақтап қойып, енді ана бүйтіп ура дейді да анандай сол қаулыменен жаңағы бұлар соттың үкіміменен жала жапты деп, сол жаңағы сол талап арыздардың бәрі осы кісіге келеді. Ол 400 мың бір нәрсе қыламыз ғой оны елден. Олар зорлайды еще соған 400 мың. Иә, солай болып тұр. Түркистанский областной суд. Рахмет, осымен аяқтап. Оны Егер жинауға тағы қажеті сұрақтарыңыз жоқ, оны болса, обжаловать етуі керек. Обжаловать дейді, біз білеміз ғой ол заңды жағын.